Сәлеметсіздерме, достар! My name is Saya and I'm your English teacher. Мен өз білімімді барлық қазақстандық оқушылармен бөліскім келеді. I'm so happy to see you here. Біздің бағдарламада сіздер ең қажетті және ең қызықты дүниелерді қалай ағылшын тілінде айтуға болатынын үйренесіздер. Ал қане, бірге оқиық! Ағылшынша сөздер мен сөйлемдерді міндетті түрде менен кейін қайталаңыздар. Сөйтіп сіздер тілді тезірек меңгеріп аласыздар. Бүгінгі сабақта біз тұлға және оның personality, яғни жеке басы туралы сөйлесетін боламыз. Жеке бас деген не? Жеке бас деген мінез, әдеттер және сыртқы келбет. Бұлардың барлығы адамның қазіргі болмысын қалыптастырады. Сабақ барысында біз адамның мінезін және сыртқы келбетін суреттеуді үйренеміз. Сонымен қатар ағылшын тіліндегі негізгі етістіктердің бірі to be-ді қолдануды үйренеміз. Қане, сабағымызды бастайық! Алдымен мен сіздерге кішкене about myself, яғни өзім туралы айтып берейін. I'm Saya and I'm an English teacher. Ағылшын тілін үйреніп жүргеніме 6 жыл болды. I am 12 years old. Мен 12 жастамын. How old are you? Мен сізден сұрап жатыр деп ойлаңызшы. What do you look like? Сенің сыртқы келбетің қандай? Немесе сізге таныс адамның түр әлпетін өксіп сипаттауға болады. What does he or she look like? Ол кезде біз адамның бойы, жасы, шашының және көзінің түсі туралы айтамыз. Шаштың түсін сипаттаудан бастаймыз. So hair color could be blonde hair, ақшыл шаш, brown hair, қызғылт қоңыр шаш, red hair, қызыл шаш, black hair, қара шаш, and grey hair, ақ шаш. Сондай-ақ, біз шаштың ұзындығы мен құрылымын сипаттай аламыз. Long, ұзын, short, қысқа, wavy, толқынды, curly, бұйра, and straight, түзу. Сонымен қатар, bold деген сөзді де қолдануға болады. Мүлдем шашы жоқ адамды айтқанда осы сөзді қолданамыз. Біздің барлығымыздың бет пішініміз әртүрлі. Менікі дөңес солып келеді, ал менің құрбымдыкі домалақ және бетінде кішкене шұңқыры бар. Now, let's move to the eyes. Енді көздерімізге көшейік. Blue, көк, brown, қоңыр, dark, қара, grey, сұр, and green, жасыл. Ал енді адамның жасына назар аударайық. Адам old, кәрі, middle aged, орта жас, немесе young, жас болуы мүмкін. Ол big, үлкен, ересек, немесе small, кішкентай бала да болуы мүмкін. Ал енді бойына назар аударайық. Ол tall, ұзын, or short, қысқа да болуы мүмкін. Кішкене тәжірибе жинайық. Мен қазір өз достарым туралы ағылшын тілінде айтатын болам. Ал сіздер оның кім екенін табу керексіздер. Менің құрбым Айгүлдің шашы ұзын, және қара, көзі қоңыр, және ол мектепте оқиды. Алесияның шашы ашық түсті, және толқынды, ал көзі көк, ол 10 жаста. Айгүлдің ағасының аты Санжар. Оның шашы қызылт қоңыр, және домалақ жүзді. Санжар өте сымбатты, сонымен қатар көзінің түсі жасыл. Енді мұқият болыңыздар. Мен ағылшынша кімді айтып жатқанымды табасыздар. This is... She is a school student. Her hair is dark, long and straight, and eyes are brown. Who is it? Right, this is Айгүл. This is... She is 10 years old. She's got medium-length wavy hair and blue eyes. Мен кім туралы айтып жатырмын? Я, дұрыс, бұл Алесия. This is... He is... Brother. He's very handsome. And he has got short brown hair and green eyes. Right, Санжар. Good job, everyone! Өте тамаша. Айтпақшы, мен Санжарды сипаттағанда handsome деген сөзді қолдандым. Дәл осы сөзді жігіт сымбатты болған кезде қолданамыз. Және attractive деген сөзді қолдануға болады. Ал егер қыздардың сұлулығы туралы айтатын болсақ,
pretty және beautiful деген сөздерді қолданамыз. Сыртқы келбетті сипаттайтын сөздермен қатар, жағдайда қолданатын сөздерді де қолдануға болады. Олар rather, quite, enough, жеткілікті, very, өте, және too, тым. Бұл сөздер ойымызды әсерлеп жеткізуге көмектеседі. Мына үш сөйлемге назар аударыңыз. Ол ұзын, ол өте ұзын, және ол тым ұзын. She's tall, she's very tall, and she's too tall. He is clever enough. Ол айтарлықтай ақылды. Бұл сөздермен мақтау айтқан өте ыңғайлы, өзіңнің үнемі жақсы көрінетініңді білу өте жағымды. Ал біз білетіндей, мақтау айту адамға жақсылық сыйлау және өзіңе тартып алудың тиімді жолы. Бұл үшін бірнеше жақсы мағыналы сын-есімдерді жаттап, көп нүктелі жерлерге қоюға болады. You are so, сен сондай. I like your, маған сенің ұнайды. You look today, сен бүгін көрінесің. You look terrific today. Сен бүгін керемет көрінесің. You look superb. Сен керемет көрінесің. You always look so beautiful. Сен бүгін сондай әдемі көрінесің. Байқап көріңіз, бұндай тәжірибе сізге де айналаңызға да бақыт сыйлары анық. Жалпы адамды сипаттаған кезде мінезі туралы да ұмытпаған жөн. Ол өте маңызды, себебі мінезі де personality, яғни жеке тұлғаға жатады. Адамның мінезін сұрағанда, мұндай сұрақтар қойсақ болады. What is he or she like? Оның мінезі қандай? What kind of person is he or she? Ол қандай адам? Ал қазір адамның мінезін қалай сипаттауға болады екенін көреміз. Kind, ақ көңіл. Serious, салмақты. Friendly, көпшіл. Quiet, сабырлы. Polite, сыпайы. Brave, батыл. Tough, қырсық. Adventurous, жанкешті. Attentive, ұқыпты. Cheerful, көңілді. Optimistic, ақ көңіл, жайдары. Pessimistic, көңілсіз, қамыққыш. Relaxed, момын, жуас. Smart, ақылды, епті. Talented, дарынды. Осы сөздер өзіңіздің және достарыңыздың мінезін сипаттауға көмектеседі деп шын көңілден үміттенемін. Ал енді грамматикаға көшейік. Біз бүгін ағылшын тіліндегі ең маңызды етістіктердің бірі to be-ді өтеміз. Себебі біз оларсыз мен президентпін, менің анам керемет немесе бұл кино қызықсыз деп айта алмаймыз. Бұл сөздерді айту үшін to be керек, ал мен қазір сіздерге қалай to be-ді дұрыс қолдану керек екенін айтамын. Мысалы, сіз адамға басқа нәрселер туралы айтуыңыз мүмкін. Олар үстел, терезе болуы мүмкін. Сол кезде біз it есімдігін қолданамыз. Егер біз айтып тұрған нәрсе біреу болса, to be етістігі is-ға айналады. Бұл кино қызықсыз. This movie is boring. Ал егер бірақ затқана болмаса бірнеше адам немесе бірнеше зат туралы айтатын болсақ, to be are-ға өзгереді. Mom and dad are happy. Ана мен әкем бақытты. Қане қарайық, бізді не қоршап тұр? Бұл терезе. This is a window. Мен мұғаліммін. I am a teacher. Дәптердің түсі жасыл. The notebook is green. Сіздер өте ақылдысыздар. You are very smart. Ал енді барлығымыз елестетейік. Мен бірінші көрген қызықсыз деген киноны тағы екінші рет көрдім. Және ол маған ұнады. Осындай кезде біз теріске шығаруды қолданамыз. Бұл үшін to be етістігінің артына нотты қоямыз. The movie is not boring anymore. Кино қызықсыз емес. This is not the window. Бұл терезе емес. Ал елестетіңдерші, біз өз ойымызға нақты сенбейміз. Сол үшін оны нақтылау үшін сұрақ қоямыз. Бұл үшін бізге to be етістігін сөйлемнің басына, ал сұрақ белгісін соңына қою керек. Is the movie boring? Кино қызықсыз ба? Is Sanjar Alessia's brother? Sanjar Alessia-ның ағасы ма? No, he's not. Жоқ, олай емес. Am I a teacher?
Yes, definitely I am. And you're my students. Бүгінгі сабақ сіздерге ұнады деп ойлаймын. Көріскенше, see everybody, bye-bye.